Selam asırma kurmetli dostlar. Bugün biz kurduyla masalelerden biri bu azamattardın, yani jumuş asaytın azamattardın saktandırılgan mertebesi bolmau jadaylar turalı talqılamız kere. Onun birinci sebepleri bu mümkün. Mesela son talqılasa. Eğer azamat tıraqtı türde jumuş asaytsa, jene emkana kelin kese onun mertebesi saktandırılmağın bolsa, мындай жағдайда азамат өзінің жұмыс берушісіне жолығу қажет. Яғни сол жерден анықтау қажет. Не үшін жарна аударылмағаны немесе басқа да себептерді анықтау керек. Екінші мәселе, егер азамат жұмысқа бірнеше ай бұрын жұмыс жасамай келіп, соңғы айларда жұмыс жасап жатса, және оның жарнасы және оның мәртебесі емхана келген кезде сақтандырылмаған болса, онда ол өткен жұмыс жасамаған айлар үшін 25 төлеу жүретінде 2125 теңгеден төлеу қажет. Жалпы кез келген азамат өзінің мәртебесін үйде отырпақта қарай алады. Ол үшін қолдау 24/7 мобильдік қосымшасын ұялы телефонға жүктеп алуға болады. Бұл мынау iPhone арқылы және Android платформа арқылы құйып алуға болады. Тағы бір жолы Telegram канал, Telegram әлеуметтік желісі, яғни сақтандыру бот каналы арқылы қарауға болады өзінің мәртебесін. 1406 байланыс телефоны соғып білуге болады. FMS.kz сайт арқылы кіріп қарауына болады. Осы мүмкіндіктер арқылы азамат өзінің мәртебесін қарап, сақтандырылған, сақтандырылмағанын білуге болады. Егер сақтандырылмаса, жаңа жоғары айтып өткенімдей, оның мән-жайларын анықтап реттеуі тиіс.